хабарда салалы ой, салихалы пікір айтылады. Эфирде Абайдың сара сөзі, мен Елена Абдыхалықова, армысыздар. Қазақта эпостық жырларды жаттап таңнан таңғырып жырлайтын жыраулар бар екені мәлім. Ал эпопеяны жаттаған жалғыз жазушы Роза Мұқанова. Роза бай, бүгінгі хабарымызға қош келдіңіз. Сіз туралы талай жақсы сұхбаттар, жақсы хабарлар болғаны аян, бірақ бүгінгі хабардың жүгі де салмағы да ешқайсынан осал емес деп есептеймін. Сондықтан хабарыма қош келдіңіз. Сіздің өмір баяныңызды қарап отқанда мені бір таң қалдырған нәрсе, сіз 7-ші сынып оқып жүргеннен бастап Абай менен ұшырасқан екенсіз. Ол Мұхтар Әуезовтің Абай жолы эпопеясы арқылы, және осы эпопеяны жаттаған едім деп сұхбат беріпсіз. Осы бір детальдан бастасақ қалай бүгінгі хабарымызды? Рахмет. Мен бала кезімнен сол Мұқаңның еңлік кебегіндегі еңліктің монологтарын жаттап, мына Абай жолындағы Тоғжан менен Абайдың кездескен кездегі екеуінің диалогтарын жаттап, соны өзім қызық көріп, кейіннен сол менің жазуыма да әсер етті. Сөз саптау, сөздің мағынасына, тереңдігіне үңілу, әдемі сұлу сөздердің әуеніне, әуенін түсіну, осы бір мені шығармашылығымды да тәрбиелеген сияқты болды. Сондай бір жақындық болды. Кейде маған айтады, сіздің жаңағы бір елдің топырағы, бір жердің топырағы болғандықтан ба, жаңағы бір сөз саптауда сондай бір неде Мұқаңның бір лебін байқап қаламыз дейтіні болады. Яғни сіздің алғашқы әдебиеттегі ұстазыңыз Мұхтар Әуезов пенен Абай десек қателеспейміз. Сізді көпшілік қауым драматург деп таниды. Жазушылығыңыз әрине бір төбе. Біздің драматургия саласында осындай батыл қадамдарға барып, шығармалар жазып, оны сахнада бейнелеу үшін үлкен, менің ойымша, қажыр қайрат керек. Осы драматургияға сол еңліктегі арқылы келдіңіз бе? Драматургияға мен мәңгілік бала бейне деген шығармамен келдім. Бұл менің ең алғашқы тырнақ алды дүнием мәңгілік бала бейне. Сол менің әдебиеттегі бір паспортым іспеттес болды. Драматургияға келем деген ой болған жоқ менде негізі. Бұл қазақ әдебиетіне шыққан бір алғашқы әңгімелердің бірі болатын. Соны қазақтың талантты режиссері Болат Атабаев оқып, осы дүние мынау драматургиясын жасасаң, драматургияға ғана лайық деп мен айтам, мен енді мен пьеса жаза алмаймын, жазбаған адаммын деп. Содан ұсыныс жасап, сол ең бірінші пьеса ретінде дүниеге келді. Мен көп жағдайда айтам, мені драматург қылған ол Болат Атабаевтың ұсынысы болды. Мұнан кейін Мұқаңның Мұхтар Әуезовтың Қарауысылу әңгімесі білесіз. Сол әңгімені Әуезовтың 100 жылдығына байланысты Германияға кетіп бара жатты қоюға, неміс театрына. Соның драматургиясын жасап берсең деп. Сондай бір қадамдар менен, сондай бір қызығу менен мені драматургияға келген ол режиссерлер деп айтуыма болады. Яғни сіздің драматургтық қырыңызды ашуға бірден бір себеп болған кәдімгі біздің танымал режиссерларымыз. Иә. Мәңгілік бала бейнені жазғанда неше жаста болдыңыз? Мәңгілік бала бейне 22-23 жасымда жаздым. Сондай керемет шығарманы балаң бойжеткен шақта жазудың өзі бұл үлкен жүректіліктің әсері деп ойлаймын. Роза апай, жалпы жақсы драманың туына режиссер әсер етеді, сосын жалпы жақсы шығарманың туына не әсер етеді? Шығарма, менің түсіндігімде кез келген шығарма ол адамның жанынан жаралады.
ол жасанды түрде оқиға құру, жасанды кейіпкер құру, ол сенімсіз болады. Негізі адамда, шығармашылық адамда тағдыр болу керек. Сұлу тағдыр болу керек. Ол өзгеге бір тосын, өзгеге ұнамайтын болуда мүмкін. Бірақ ол өз үшін, өзінің тағдыр үшін сұлу өмір баяны болады. Мағжан ақынның айтатыны бар ғой, білесіз, ақан сері туралы. Қазақта ақын көп, қазақта әнші көп. Бірақ ақан ол тағдырмен сұлу ғой. Ақандай тағдырмен сұлу ақындар жоқ дейді. Мен Фариза апайдың кешінде бір сөз сөйлеген кезде осы ойымды айтып едім. Өнерде, әдебиетте сұлу тағдырлы адамдар болады. Соның бірі, мысалы, Фариза Оңғарсынованың тағдырды мен сұлу тағдырға жатқызған болар едім. Әрине, бұған өзіңіздің соңғы кезде бүкіл көрермендерді тәнті еткен Фариза дейтін қойылымыңыз, сол драмаңыз себеп. Мен өз басым сол драманы көрдім, сол кесерінде болдым. Маған қатты ұнат, бірақ көрермендерге бір екіұдай пікір қалыптасты. Біреулер Фариза апайдың кеше ғана ортамызда жүргенін, оның болмысын, оның өрлігін көргісі келді. Ал сіз сол маған ұнағаны өте. Сол драмада Фариза апайдың ақынның жалпы ішкі жан дүниесін берген екесіз. Және мен өз жүрген ортамда айтып та жүрмін. Фариза апаймен сол драманы жазғанда қандай әсерде болдыңыз? Мына өмірде табиғаты бөлек адамдар болады. Мен өзім сондай адамдарды жақсы көрем, іздеймін. Ол өнерде де, саясатта да, мына сахнада да бір ерекше тұлғалар болады. Мен сондай адамдарға тәнті болам. Ол күнделікті көрісіп, күнделікті білісіп, бірге шайшып, бірге қыдырып жүру емес. Ол екеуінің араң жер мен көктей болуы мүмкін. Бірақ сол адаммен сенде бір жіпсіз байланыс болады. Жіпсіз құрмет болады. Оның өзі түсінбеген тұңғиығын сен түсін аласың. Осы тұрғыдан Фариза апай іздейтін. Кейде ойда жоқта үйге тіл шалып, жаңағы Роза жан, не істеп атырсың, не жазып атырсың деп. Енді Фариза Оңғарсынова өзі іздеп жатып, өзі жаңағында іздеу салып жатса, ол кез келген қазақтың қаламгері үшін, кез келген жас үшін, ол деген бір мақтаныш қой. Сондай бір тартылыс болды ол кісіменен. Мен 7-ші сыныпта оқып жүргеннен бастап Қазақстан пионеріне жарияланып жүрдім. Сол кезде Фариза апай сол газеттің басшысы еді. Біздің байланысымыз сонда 40 жылдан асып кеткен байланыс. Жаңағындай өте жақындық болмаған, мен сондай бір байланыс болды. Мен бір мақала жаздым. Ол осы апай әлі 70-ке келмеген кез. Сол мақаланы оқыған екен. Апай тіл шалып, мен сенің мақалаңды ұнаттым деді. А сіз білесіз Абайдың табиғатын, апай көп нәрсе ұната бермейді өз. Сон кейіннен біз жақсы араласып жүретін мен замандасым, белгілі ақын Оңайгүл Тұржанға Фариза апай айтқан екен. Түбі мен туралы Роза жазады деп. Енді оның да өзінің бір әулиелігі, өзінің бір сезім талдығы ерекше солай шығар. Мысалы, адамды тірі кезде, бар кезде жазу мүмкін емес сияқты меніңше. Әрине. Адам жоқ кезде ол алыстайды, ол биіктейді. Оған деген сағынышың, оған деген құрметің ұлғаяды. Сонан кейін барып шығарма келеді. Сондықтан Фаризаға мен келуге тиіс болдым. Алла маған нәсіп етті осы кейіпкерді драматургияға, драматургиядағы образын жасауға. Енді Фаризаны кез келген қалам ұстаған қазақтың қызының пірі ғой ол. Драмада, драматургияда маған мүмкіндік берді.
солай жазылды. Және бұл ерекше қабылданды. Бұны Мәскеуге, Мәскеудегі Современник театрына қойылды. Ол жерде қазақтың үлкен азаматы, қайраткер тұлғасы Иманғали Тасмағамбетов қарсы алды. Сол жерде елшеді ол кісі. Ол жердегі зиялы қауым, орыстың интеллигенциясы мынау әлгі аударма жасап отырады ғой. Сол аударманың барлығын алып тастап, сөздің әуенін, сөздің музыкасын түсініп отырмыз. Бізге мына наушниктің ешқандай қажеті жоқ деп алып тастап көргеніне мен таң қалдым. Кейін сондай интервью да берді. Ол әрине біріншіден менің мүмкіндігімнің болғаны, екіншіден кейіпкердің де жаңағы кейіпкердің тағдырының сұлулығы. Ешкімге ұқсамайтын ерекшелігі. Фариза апай, сіздің шығармашылығыңызды қалай қадір тұтқан мен өзім жақсы білем. Мысалы, Мысықтар патшалығы дейтін дүниеңіздің қол жазбасын қарады ғой деймін ол кісі. Сонда қатты тебіреністі толқып отыр екен мынау Роза Мұханова, қазақтың классигі деп айтқанын өз көзіммен, өз құлағыммен естіп, өз көзіммен көрген адамдардың біреуіменмін. Жалпы сіздің осы Мысықтар патшалығы, патшағатын у деген сияқты өте бүгінгі заманғы өзекті мәселелерді драмаңызға арқау етесіз, батыл айтасыз. Бізде театр десе, қазір халық ойлайды баяғы Әуезовтің Еңлік кебегі, Қозы көрпеш, Баян сұлу деген сияқты бұрынғы классикалық шығармалар екен деп. Бірақ сіздің шығармаларыңыз классикадан бірде кем түспейді, дегенмен бүгінгі қазақ қоғамына өте бір келелі мәселелерді көтеріп жүр. Осыған қалай батылдық танытып жүрсіз? Бүгінгі көрермен, қазақ көрермені, ол өскен интеллектуалды көрермен. Театрға білімді адам келеді негізіне. Театрдан қызық іздеп емес, менше театрға ой іздеп келеді көрермен. Театрдың құдіретінің өзі сол. Сондықтан жаңағы сіз айтып отырған Мысықтар патшалығы болсын, анау шатыр астындағы мен болсын, бұл бір қоғамға керекті, көрерменге керекті, сонан кейін менің жанымның түбінде жатқан бунтар Роза. Бунт. Қарсылық, айқайыңыз, жан айқайыңыз, ішкі жан айқай, ішкі тебіренсіңіз. Мен Мәңгілік бала бейнеден кейін 20 жылдан аса уақыт мен сахнаға, сахна пердесі жабылды мен үшін. Мәңгілік бала бейне өте жақсы жүрді. 20 жылдай аншлақпен жүру деген ол автор үшін өте үлкен бақыт. Бірақ онан кейінгі шығармалар конкурстардан, халықаралық конкурстардан өте жоғары бағаланып жатқан менен сахнаға жол болмады. Мен енді оны бір мені жек көргендіктен, немесе маған бір қуғын сүргін деп ойламаймын. Ол мына театрдың менеджерлері, театрдың басшыларының сәл қорқақтауынан ба, немесе бір өжеттіліктің бір жоқтығынан ба, сондай бір қоғамда бір шу боп кетеді деген бір момындық па, сондай жағынан болса керек. Сонда Фариза апайдың жаңағы сіз айтқан Мысықтар патшалығын маған Фариза апай ауырып жүрген кезінде айтты. Роза, сен Мысықтар патшалығын қойылмай қалды, сен осының атын өзгерт деді. Сонда шынымен мүмкін аты оның айқайлап тұрған шығар. Бұл не қылған патшалық, бұл қайдан шыққан Мысықтар патшалығы деп. Бірақ ол ода қорқатындай дүние емес еді. Әрине. Ол енді қазір бізде жас жігіттер келді ғой өнерге. Мықты режиссерлар бар қазір бізде театрда. Солардың сұранысы бар. Ол бұл мюзиклға сұранып тұрған дүние депші. Сон мен айтам, Фариза апай айтып еді бұны, осының атын өзгертіңдер, осыны мияу деп қойсаңдаршы деп. Мысықтан шығатын дыбысқа арнап па? Әрине, жаңа өзіңіз айтқан, сіз театрға жалпы бірден бір жанашыр жазушылардың бірісіз.
драматургсыз, әртістердің өмірін, олардың тағдырын, режиссерлердің өмірін сізден артық жақсы білетін ешкім жоқ. Бірақ соңғы кезде театрға қалай барады жалпы халық, қалай қарайды? Өзіңіз айтпақшы, ой іздеп барады деп, ой іздеп баратындардың қатары бізде көп пе, қазір аз ба? Ол халықтың санына да байланысты. Мысалы, Алматыда білесіз Әуезов театрына халық сыйма. Біз мысалы Фариза апайды қойған кезде, Фариза спектаклін 800 орындық театр, 800 орындық театрда ине шаншар жер болған жоқ. Және далада Смағұл Елубаевтың айтқаны бар. Тура 800 адамдай кіре алмай тұр ғой айналайын деп. А ол енді халықтың театрға деген құмарлығы ғой. Иә, Фариза апайға деген сағыныш. Фаризаға деген сағыныш, сонан кейін театрға деген үлкен құрмет, жаңа дүниені көргісі келуі, олардың содан ағаң қаруға болады. Аздап қалам ұстайтын адам ретінде ауырдым. Мен сіздің Фариза спектакліңізден кейін өткені, ақынның ішкі толғанысын, ақынның ішкі күйзелісін, оның үстіне әйел адамның, әйел ақынның, ана ақынның, қыз ақынның бейнесін беру ол оңай шаруа емес. Оның ішіндегі тарихи оқиғалардан бөлек қоғамның мен өмір бақи арпалыс өзіңіз айтқан. Осының бәрін көтеріп жүру үшін адамда қандай күш керек, бұны қойып отқан себебім, сіз оттың басында қазақтың классик жазушысы Әкім аға менен, екеуіңіз де жазушысыздар, екеуіңіз де қаламгерсіздер, екеуіңіздің ішіңізде де үлкен жарылыс бар, қалай өмір сүріп жатырсыздар? Өте қиын сұрақ. Бір жалпы адамдар бір-біріне ұқсас адамдар ғана қосылатын сияқты. Ал өзіне ұқсас адамды кездестірмесе, ол адам жалғыз өтуі мүмкін. Фариза сияқты. Бұл жағынан біз Әкім ағаңыз екеумізде ұқсастық бар. Біздің жас ерекшелігімізге, біздің жаңағы жынысымызға біріміз әйел, біріміз еркек оған қарамайды. Жан да жынысы болмайды ғой. Жанның ұқсастығы, жанның егіздігі, жанның жарасымдығы, жарасымдылығы. Рухтың ұқсастығы. Yeah, мүмкін бізді көп қиындықтардан, көп қатерден, көп қауіптен сол алып шыққан шығар деп ойлаймын. Жапондардың бір керемет мақалы бар, мен соны жиі айтам. Үлкен жолға шығатын кезде өзіңмен сапарлас болатын дос таңда дейді. Сен жетер жеріңе жеткенге дейін ұзақ жолда ол сені шаршатып алмау керек. Оның әр сөзі саған қызықты болу керек. Оның әр ойы сені жетелеп қызықтау керек. Сондай адаммен бірге сапарлас бол дейді. Осы тұрғыдан келгенде мен мына өмір деген ұзақ жолда, ұзақ сапарда өзіме сапарлас болатын үлкен тұлға Әкім ағаңды маған кездестірді. Композитор дейтін әңгімеңіз бір. Композиторда сіз бір композитордың ішкі жан дүниесін бересіз. Мұқағали дейтін шығармаңыз бір. Мұқағалидің соңғы кезде, соңғы күндеріндегі музамен кездесуін, оның ақындық көңілін, жүрегін сондай бір аянышты, сондай бір аяулы қалыпта жеткізесіз оқырманға. Сіздің қарап отырсам, өзіңізде бір сұхбатыңызды айтыпсыз, мен егер жазушы болмағанымда қобызшы болар медім деп. Жан дүниеңіздің бәрі сіздің ән салып тұратын сияқты маған, өйткені композитордың ішкі дүниесін сезіну дейтін ол екінің бірінің қолынан келе бермейді. Неге ылғи осындай бір аянышты жақтарын ғана жазасыз? Мысалы, композитордың да, ақынның да, олардың да бір басқа бақытты кездерін, бақытты шақтарын, әлде сіз жазу мінәжат дегенді алға ұстанасыз ба? Рахмет. Жалпы мені әкем жарықтықта маған бір айтқаны бар еді. Студент кезімді айтып еді. Сенің әңгімелеріңді оқиым, бірақ сенің әңгімелерің бәрі қызықсыз. Осы басқаларды оқып отырған кезде бір жадырап, күліп, бір рахаттанып, сүйтем. Ал сені оқыған кезде бір мұңлы сондай, неге сондай жазасын деп. Сонан кейін мен жарайды деп әкемнің сынынан кейін құбыжық деген бір әңгіме жаздым.
соны әкемнің айтқаны бар елге барған кезде. Ой, сенің құбыжығыңды оқып, сондай риза болып, сондай күліп, рахаттанып, бақшаның ішін алып барып оқып, ең соңында бәрібір жылап қалдым деп. Жалпы, мынау күлу, күле білу ол өмірді жеңілдетеді. Ал жылай білу ол ойлантады. Ол есеп бергізеді. Ол біреудің қателігін көріп отырып, сондай қателік жібермеуге, біреудің күнәсін көріп отырып, күнәға батпауға, сол саған бір мүмкіндік беретін сияқты да, сенің өрлеуіңе, өсуіңе, күлкіден іштей дайындалуыңа. Мүмкін солай да шығар. Кейде адам, жалпы адам, суреткер адам, өзінің табиғат туралы, өзінің шығармашылығы туралы айта алмайды. Ол ақиқат айта алмайды. Ол оқырман айтуы мүмкін, көрермен қызығуы мүмкін. Бір әр сөздерімді жаттап алып, кейде жастар жаңағы ана Facebook-қа бір сөздерімді жазып қойған кезде ойлаймын, мынаны шынымен мен жазған екен ба деген сияқты. Сен өзіңді білмейсің ғой. Бірақ жаңағы сіз айтқан қобыз менің екінші ұстазым қобыз шығар. Өйткені қобыздың үнінде, қобызда мұң жатыр ғой, қобызда философия жатыр. Қобыздың үні бір ғарыштығым ғой. Сол қобыздың менің шығармаларымда бір қобыздың мұңы жататын сияқты оқ көрмеді. Өзіңізге? Өзіме солай көрмеді. Ішкі жазушының жалпы қаламгердің ішкі ырғағы, сіздің ырғағыңыз қобыз үніндесетін болғаны онда. Мына сол композиторда сіз бір әнді айтасыз елге келу. Өзің сәулем іздегенім, кездесуге жүзгелем. Осындай қалқа кең таралған ән. Осы әннің авторының прототипі ма бұл шығармадағы? Осы әндің нағыз авторы. Сәйділ деген ағамыз, а? Жалғыз ғана әні қалған екен. Бұл кісі кім жалпы? Көрермен ертең тыңдағанда білсін осыны айта кетіңізші. Иә, бұл кісіні, Елена, мен өзім де білмеймін. Иә. Бұл кісі Оспанхан Әубәкіровтің ең жақын досы болған екен. Содан Сәйділ Шәкіров деген. Иә, қазір есімі де Сәйділ Шәкіров болу керек осының авторы. Сол Дәуіт Әлістанбеков деген ақынға айтады. Дәуіт әлі, сен сондай балладаны керемет жазасың. Мен осы композитордың өмір баянын айтып берейін. Сен осыған арнап бір дүние жаз деп айтады Дәуіт Әлістанбековке. Соны жаза алмадым дейді Дәуіт әлі ағай. Мен ағатай дейтін едім. Дәуіт әлі ағатайым маған айтты. Мен саған бір сюжет айтайын, сен жаза аласың ғой деп. Содан маған бұл қатты ұнады. Мен бұл әңгіменің желісімен кәдімгі жаныма әсер етті. Сөйтіп композитор деген әңгіме шықты. Сонда айтты, Оспанхан Әубәкіров ағамыздың бір соғысының алдындағы бір парыздан сен мені құтқардың. Соғысының аманат ет, бірақ мен жаза алмап едім. Мынау тура сол мен ойлағандай жазылды деп. Бұлай қарасаңыз ол міндетті түрде бір адамның ғана образын жасамайсың ғой. Жаңа сіз айтып отырған Фаризада да ол тек қана Фаризаның образы емес. Әрине, шығармашылық әйел адамның. Иә. Ол бізге пір болған, сіз екеумізге пір болған, ана Цветаева да болуы мүмкін, ол ана Анна Ахматова да болуы мүмкін, ол Рима Казакова да болуы мүмкін, ол Белла Ахмадулина да болуы мүмкін, ол Фариза да болуы мүмкін. Әрине. Бұл жаңағы өзіңіз айтқандай, өнер ұлтқа бөлінбейді. Өнер жынысқа бөлінбейді. Сондықтан бұл осындай бір тұтас дүние, жаңа композитор деп шыққаның өзі барлық композиторларға орта. Барлық композиторлардың жан дүниесіне, тереңдігіне, ізденісіне, трагедиясына ортақ дүние. Мен сол композитор деген шығармаңызды оқып отырып, Шәмші туралы мекен деп ойлап қалдым бірінші. Осылай көп адамдар айтты. Әсет Бейсеуіп екен, қатар жүрген шығар, Алматыда тұрды ғой деген ойлар болды менде. Енді Абайдың бейіл мерейтой екен жақсы білесіз. Абай арнасының ашылуы да осы біздің әдебиетке, өнерге жасалған бір үлкен соны жаңалық, кәдімгі үлкен құрмет деп есептейм.
Абай шаңырағына келіп отырсыз қазір. Жалпы Абайды өзіңіз жазушы ретінде, осы өзіміздің қандас қазақ ретінде қаншалықты қай жасыңыздан бастадыңыз Абайды оқуды? Абай бабамыздың атынан осындай ашылған киелі шаңырақ құтты болсын. Нағыз өнер мен мәдениеттің, ой мен өнердің айтылатын ордасы бол. Ал енді Абайға келсек, мен Абайдың зерттеушісі емеспін, мен Абайдың оқырманымын. Өз Абайыңыз бар сіздің? Менің өз Абайым бар. Ол менің әкем, Қажығалы Мұқанов, Абайды әр қазақ сияқты бір тұтқан тұлғалардың бірі. Мына тәрбие жөнінде ол кісі Абайдың дәстүрін, Абайдың мәдениетін, оқуды, ғылымды, қыз балаға тәрбиені, қыз баланы сыйлауды, қыз баланы құрметтеуді үлгі тұтқан адам менің әкем. Абай балаларының барлығы Абайды аға дейді екен. Біз әкемізді біздің заманда барлығы папалады ғой енді. Бірақ біз әкемізді аға деп өттік. Біреудің қылығын ұнатпаса, біреудің мимикасы ұнамайтын болса, Абайдың кез келген Дүтбайға деген өлеңінде айтады, Көкбайға дегенді де айтады, жаңағы Қарақатынға деген өлеңінде сондай дәл түсіреді, образын дәл ашады. Сондықтан біздің үйде біз Абайменен үндесіп өстік, бізде тәрбие солай болды мысалы. Керенау кердің біргерім жақпайды маған сол жерін деп жаңағындай айтатыны. Сосын жаңағы сен бе жұртқа тұрса да көзге мақтап әуретеді ішіне қулық сақтап. Кез келген нені жаңағы қарағатын дегенде қарағатын. Алла жаздай байын кеп бір жатпайды, не қыласың қазақтың шариғатын? Енді осындай нәрселерді осы сөйлеп отырып, менің әкем, біз мына біздің зиялы қауым біледі, Асқар Тоқпанов ақсақалды. Әр сөзі, әр айтылатын ойы бірінші Абаймен келетін. Абаймен айтып барып өзінің ойын дөп басып отыратын. Менің әкем де сондай қазақтың бірі болды. Абай күллі қазаққа ұстаз ғой. Осы ұстаздың тілін қаншалықты алып жүр қазір қазақ? Менше ойлы қазақтың барлығы Абаймен бастайды. Және Абаймен аяқтайды. Абайды танушы, Абайды білуші, Абайды жүрегімен сезуші ұрпақ қартайып бара жатыр деген пікір бар. Қалай ойлайсыз сіз? Енді ол кейде бір жақты да болады пікір. Абайды менше мен қазір мына әлеуметтік желісінде отырам, мен көп жастарды тыңдап жазғандарын қадағалап отырам. Менше Абайдың оқырманы қартайған жоқ. Абайда күллі қазақ Абайдың оқырманы. Абайдың бір екі сөзі құлағында қалған адам Абайды оқиыншы мен түбі бір соғады Абайға. Түбі бір айланып келіп соғады. Абайға бір келеді бәрібір. Сондықтан қазақ бар кезде Абай сынды тұлғалар, үлкен тұлғалар ол әлгі жұтылып кетеді деп ойламай. Олар халқымен мәңгі қалады. Роза апай, жалпы бүгін бізбен сіздің әңгімеміз бұл бір хабардың аясына сыймайды. Өзіңіз жақсы білесіз. Қазақтың драматургиясын айтсақ, сонау Әуезовтің қойылымдарынан бастап кете беруіміз керек. Кешегі ең бірінші Астана болған Қызылордадағы үлкен қазақ драма театрының тарихы бар. Десек те, өзіңіз айтқан жаңағы драмалар біздің Нұрсұлтан қаласында үлкен драма театрдың бой көтеріп жатқаны хабарыңызда бар шығар. Сіздің классикалық дүниелеріңіз соның сахнасында қойылады деп сенемін. Шығармашылық табыс тілеймін. Аман сау болыңыз, қаламыңыз мұқалмасын. Рахмет, аман болыңыз. Құрметті көрермен, театр әрине халықтың жан жүрегі. Драматург сол халықтың жан жүрегін танып халыққа жеткізуші. Абайдың сара сөзі алдағы уақытта бұл мәселеге тағы да тоқталады. Қош сау болыңыздар.